Қостанайда жылдың соңына дейін 350 мың шаршы метр баспана пайдалануға беріледі. Оның 98 мыңы бюджеттік қаражат есебінен. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-ке артық. Өңірдегі тұрғын үй құрылысының қарқыны облыстық әкімдікте өткен кеңесте талқыланды. Қостанайда жыл басынан бері 19 көп қабатты тұрғын үй бой көтерді. Бұл шамамен 117 мың шаршы метр. Маусым айында облыс орталығында тағы 5 үйдің құрылысы басталды. Оның 4-уі коммерциялық құрылыс салушылар есебінен. Айта кетейік, жыл соңына дейін Қонай шағын ауданында 7, Береке шағын ауданында 4 тұрғын үй тапсырылады. Во втором полугодии 24 года на территории города Костанай. 2024 жылдың екінші жарты жылдығында Костанайда жалпы ауданы 180 мың шаршы метр болатын 19 көп қабатты тұрғын үй салу жоспарлануда. Оның 4-уі биыл пайдалануға беріледі. Жалпы ауданы 21 мың шаршы метр. Жеке тұрғын үй құрылысы шамамен 18 мың шаршы метрді құрайды. Салынып жатқан барлық баспананың аумағы тиісті деңгейде абаттандырылып, инфрақұрылыммен жабдықталуы тиіс. Сондай-ақ көлік тұрағы орындарының мәселесін де шешу керек. Баспана құрылысы қарқынды, дегенмен аулада көлік қоятын жер жоқ. Қала әкімі осылай деді. Никому не будет выдаваться таких документов. Бой көтеретін 19 тұрғын үйдің біреуінде де тұрақ мәселесі қарастырылмаған. Біз бұны назарға алып отырмыз. Енді барлық құрылыс алушылармен келіссөздері жүргіземіз. Оларды Астана мен Алматыдағыдай заңды негізде паркинг салуға міндеттеуіміз керек. Қазір үйлердің аулаларына гүл отырғызып, жаяу жүргіншілер жолын саламыз. Кейін көлік қоятын жер мүлдем болмайды ғой. Биыл облыс орталығында құрылыс саласы бойынша жылдық жоспар 25 миллиард теңгеден асады. Есепті кезеңде оның 4 миллиард теңгесі игерілген. 2024 жылы сондай-ақ Қонай шағын ауданында 124 бір пәтерлі үй пайдалануға беріледі. 55-інің құрылысы былтыр басталған еді. Жанар Ержанова, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.